Шытырман және тыңшылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмай, жүздеген ұсыныс пен жүздеген сұрақ. Біз олардың бір қатарына жауап беруге тырысамыз. Біздің нұсқа Reflection on History. Бүгіннен бастап және алдағы уақытта. Ол алып шаһардың аппақ қабырғалары мен зәулім сарайларынан көз алмады. Базардағы ұшуға құлақ түрді. Міне, қыпшақ итальяндық пен жібектің парқына келісе алмай дауласып жатырмын. Оралдан соққан желден сергіп, теңіз асып келген дәмнен ләззат алды. Кіші сарай, сарайшық. Ұлы хандардың ордасы. 14-ші ғасырдың ортасы. Ұлы мәртебелім менің, қамқоршым, ұлы данышпан Жәнібектің жарлығы. Сауда жасау үшін келген венециялық саудагерлер 3% сауда салығын төлеуге міндетті. Егер сауда саттық жасалмаса, салық төлеуге міндетті емес. Билік басында отырғандардың ешқайсысы олардың жолына, шаһарға кірерінде және одан шығарында кедергі жасамауы тиіс. Оларға бүгіннен бастап және алдағы уақытта да ешқандай қиындық туғызбауы керек. Дәл бүгін болмаса да, алдағы күндердің бірінде бәрібір алтын орданың алтын дәуірі болады. Алтын орданың негізгі тұрғындары қыпшақтар болатын. 50 жылдың ішінде көптеген шаһарлар бой көтерді. 14-ші ғасырда Еуропаның тең жартысын жойған қауіпті дерт, бұл қайғылы жағдайға Жәнібектің мәйіттерді көмусіз қалдыруы себеп дейтіндер де бар. Бірінші тарау. Терра Коммерциал. Генуяның ескі орталығы, джунглидің көтерме экрандарынан құпияға толы орта ғасырға дейін санаулы қадам. Көк аспандағы жіңішке көшелердің шытырман дәлізіне ден қойғандар ешқашан адаспайды. Ал шақырылмаған қонақтардан, мысалы, қарақшылардан қорғануға қолайлы. Бұл жерде егер қаласаңыз көршімен қол беріп амандасуға болады, бірақ ешкім бұлай істемейді. Өйткені көршілердің терезелері көбінесе жабық болады. Ал ескі Генуяның көшелері өте тар. Олар Каруджи деп аталады. Айта кету керек, мынау басқа көшелермен салыстырғанда енді саналады. 13-ші ғасырдың соңы мен 14-ші ғасырдың ортасына дейін кәдімгі қарақшылардан бөлек корсарлық және каперлық тонаушылық дамыды. Қара теңізде генуялықтар венециялықтармен жиі қақтығысатын, дегенмен тараптар осы аймақтағы адал сауданың дамығанын қалады. Елеулі Терра Коммерциал. Қара теңіз маңын алға шаулап алғандар венециялықтар секілді. Ал кейбір дерек бойынша генуялық саудагерлер Қара теңізде 12-ші ғасырдың орталарында еркін жүзіп жүрген. Қалай дегенмен жібек жолына жақындау үшін қатал соғыс жүрген. Қастандық жасалды. Крес жорықтар ұйымдастырылды және кең ауқымды әскери іс-әрекеттер жүргізілді. Әлемдік аренаға жаңа держава келгеннен кейін жағдай біршама тұрақтанды. Великолепные дворцы с пальмами и бассейнами, в которых рыбки плавают. Генуялықтардың сауда жасау өнерінің арқасында пальмасы бар, хауыздарында балықтар жүзіп жүретін сарайлар тұрғызды. Шамамен 13-ші ғасырда қаланы үлкейту жұмыстар басталды. Генуялықтардың саудагер болу абырой деген мақаласы сол кезден қалған. Генуялықтардың саудадағы ең сенімді серіктестері қыпшақтар болған көрінеді. 10-ші ғасырдан бастап Генуя алтын ордамен сауда байланысын дамытты. Бұл кезеңде үлкен аймақтың өркендеуіне елеулі үлес қосқан басты үш ойыншы болдым. Олар теңіз державалар атанған Генуя, Венеция және Алтын Орда. Соңғысының құрамында жошылышы, дешті қыпшақ, берке елі солтүстік патшалық өзбек ұлысы болдым. Айтпақшы, Алтын Орда атауы алғаш рет араб саяхатшысы Ибн Батуттың жазбаларында кездеседі. Ол өзбек хан ордасының сәулетті бөлігін осылай атаған. Алтын Орданың гүлденген кезеңі өзбек хан мен оның ұлы Жәнібек ханның ел басқарған жылдарына тұспа-тұс келді. Жібек жолы қатаң бақылауға алынды. Соның арқасында сапарлағандар аттарға қажетті жем-шөпті, азық-түлікті алып жүрмейтін болды. Саудагерлер жол көрсетушілерді ертпейтін болды. Қажет заттың бәрі жол бойынан табылды.
Саудагерлерді жол бойы қамтамасыз ететін инфрақұрылымы дамыған, керен сарайлар, өткелдер, базарлар бар шаһарлар кең қанат жайды. Данадан Қытайға дейінгі жолмен жүру күндіз де, түнде де қауіпсіз. Тек саудагер саяхат барысында көз жұмса, оның барлық мүлкі сол елдің иелігіне өткен. Егер қаза тапқан адамның қасында ағасы немесе жақын досы болса және олар туыстығын дәлелсе, марқұмның дүниесі соған берілген. Екінші тарау. Алтын ғасыр. Атырау облысының Махамбет ауданы. Жер бетінен біртіндеп өшіп бара жатқан тарих. Базғы заманда бұл жерге Алтын Орданың дамыған шаһарларына мыңдаған керуен, ең мықты сәулетшілер, діни адамдар мен ғалымдар келетін. Орданың астанасы Сарайшық, Сарай Бату және Жаңа Сарай. Жайық, Сауран, Отырар, барлығы су бұрқақтары, жылыту жүйесі, керуен сарайлар мен қоғамдық мұншалары бар шамамен 130 шақты қала бой көтерген. Мұншалар мен хауыздарда ірі келісімдер жасалып, жасырын іс-әрекеттер, төңкеріс ұйымдастыру жоспарланған және жат жұрттықтардың дәстүрлер талқыланған. Кафада саудагерлердің уақытша елдермен тұруына рұқсат берілуіне Алтын Орданың сұлулары қарсы болған. Алтын Ордада әйелдерді моншаға барған. Онда әйелдерге және ерлерге арналған бөлімдер болған. Кейбіреулерінде әйелдер және ерлер күндері болған. Барлығы жанға жайлы орналастырылған. Ортада инфрақұрылымы дамыған ел билеушінің сарайы, одан кейін қоғамдық моншалар және басқа да мәдени орындар. Бұдан кейін қолөнершілердің ауданы, әрі қарай тұрғындар жатағы. Қарапайым отбасының қарапайым шаңырағы, кіші шенеуніктің үйдесі де дұрыс болар. Мынау кіреберіс, мына жерде шағын аула болған. Шамамен 6-7 адамнан тұратын шағын отбасы. Бұл жерде қойма болса керек, бәлкім жататын бөлме болған шығар. Мына жерде де ұйықтаған. Ал мынау асхана, 2 тандыр сақталыпты. Осында нан пісірілген. Археологтардың дерегі бойынша, ордалықтардың өмір сүру деңгейі жоғары болған. Сонымен қатар Генуя мен Венецияның да әл ауқаты да бәсекелес екі республика ретінде қатар дамыған. Бұл жағдайда қол жазба деректері, жарлықтар мен хандарға тапсырылған марапаттар растайды. Жәнібек ханның жарлығы бар, онда билеуші сауда префериясын венециялықтарға беріп, бірақ сол кездегі орданың аумағында генуялықтардың сауда жасауына тыйым салған. Жарлықтардың түпнұсқалары сақталмаған. Олар тиісті орында сақталып, ал метрополияға аудармалар жіберілген. Айтпақшы, Генуя және Венеция колонияларының консулдары есеп-қисапты екі қайтара жүргізген. Сауда кітаптарының дәл көшірмесін қаржы тексерулер үшін өз елдеріне жөнелтіп отырыпты. Жалпы осы құжаттарға қарап, сауда шарларына қатысқан адамдардың этникалық келбетін де болжауға болады. Бұл жерде казак терминін кездестіруге болады. Бәлкім сол кезде-ақ қазақ этнонимі де кең тараған шығар. Негізінен түріктер мен армяндардан құрылған жалданбалы атты жасақтарды осылай атаған. Есеп қисап жүргізілген кітаптарда оларды Масария деп атаған. Үш мемлекеттің ынтымақтастығына қатысты ең жұмбақ тарихи дерек сақталған. Бір жағынан татарлар мен оған бағынышты болған шен иелер мен вассалдардың көсемі. Жәнібек хан мен екінші жағынан Венеция және Генуя саудагерлері арасында келіспеушілік, адасушылық және адам естіп білмеген азғындық туындады. Үшінші тарау. Жаппай қырып жою қаруы. Сиренисима, венециялықтар туған қаласын солай атайды. Мұнда 160 канал бар, 188 шағын арал мен 400 кішкентай көпір бар. Мынау өзен көліктерінде кондукторлар емес, көлікті басқарушы жұмыс істейді. Олардың басты міндеті су көлігін жағаға дұрыс қою. Жолаушылардың ешқайсысы өзен трамвайынан сыртқа құлап кетпеуі тиіс. Жәнібек ханның қалауымен Венеция мен Генуя әлемдік экономикадан жырақ қалды. Бұл оқиғаның қалай өрбігенін анықтау мүмкін емес.
между... Аласапранның алдында Алтын Орда мен Генуяның арасында үлкен дау-дамай туындады. 1343 жыл, Тана, қазіргі Азов, бәрі де венециялықтардың салықты дер кезінде төлегісі келмегендерінен, және осыған байланысты аристократ, негацианттар мен орда өкілдерінің арасындағы текетірестен басталды. Жанжал кезінде орда өкілі көз жұмды, колониядағылар бас көтереді, итальяндықтардың барлығы қашуға мәжбүр болды. Жәнібек хан еуропалық саудагерлердің Алтын Орда аумағына келуіне 5 жылға тыйым салды. Сондай-ақ әскерін метрополияның ірі колониясы Кафаға жөнелтті. Қоршау ұзақ уақытқа, 2 ме әлде 3 жылға ма созылды. Кафа қоршауға алынғанда ол химиялық қару қолданыпты. Бұл мұндай қарудың тарихта бірінші рет қолданылуы деседі. Нотариус Габриэль де Мюсси. Генуя заңгері, нақтырақ айтсақ нотариусы Габриэль де Мюсси Кафаны індет шайлаған 1346 жылы болған оқиғаны еске алады. Мұны Кафаны жаулап алғанды індетке шалдыққандардың мәйітін пайдаланған Жәнібектің әрекеттерімен байланыстырады. Біздің кемеміз портқа енгенде мыңдаған теңізші жағалауға шықты. Біз өз шаңырағымызға оралдық. Біздерді туыстарымыз бен көршілеріміз қарсы алды. Бірақ өкінішке қарай, біз олар үшін өлім қаруы болдық. Біз олармен сөйлескенімізде, көрісіп беттерінен сүйгенімізде, о біздің ерінімізде болған екен. Олар үйлеріне оралған соң бүкіл отбасы қауіпті індетке шалдықты. Жұқпалы ауру колонистермен бірге саудагерлермен Еуропаға да жеткен. Бірақ жағдайдың дәл осылай болғанын айғақтайтын ешқандай дәлел жоқ. На каталонской карте изображен караван, который... Каталон картасында керуеннің суреті бейнеленген. Сарайшықтан шыққан керуен Қытай дүбетке алған. Жәнібек, Жібек жолын індетті таратуға пайдаланған деседі. Жәнібеком именно для распространения чумы. Жалпы ордалықтардың өзі Гоби шөлінен керуен арқылы жеткен қара өлімнен қырылды. 20 жылдың ішінде жұқпалы індет континенттің 60 миллион тұрғынын жалмады. Жұқпалы кеселден қашып құтылу мүмкін болмады. Өйткені Еуропа мен, яғни итальян көпестері мен Алтын Орданың қол шоқпарларын бақылауға алған Жібек жолы қарқынды дамыған шығыспен тығыз байланыс орнатқан еді. Бірақ індет үш шақты даудың оң шешілуіне ықпал ете алмады. Генуялықтар Жәнібек ханды дегендеріне көндіре алмады, өйткені олар теңізде болатын. Ал Жәнібек ханның күші құрлықта үстем болғандықтан генуялықтардың оған сөз етпеді. Ханмен арадағы соғыс бұрынғы бақталастарды біріктірді. Венеция мен Генуя одақтары Жәнібекке елшілерін жөнелтті. Әр республикамен бейбіт келісімге келу үшін жеке әрекет те жасалды. Тіпті Алтын Орданың билеушісі де бұл дауға нүкте қоюды ұсынды. Қарым-қатынас 1347 жылы қайта орнады. Хан итальяндықтарға Алтын Ордада сауда жасауға рұқсат берді. Эпилог. Империяның ымырты. Алтын Орданың алтын дәуірі. Өмірге жаңа технология келіп, білім дамыды. Әлемді дүр сілкіндірген ұлы өзгерістер болды. Еуропалық дипломатияның өнері мен құпиясы негізінен венециялықтардың арқасында дамыды. Бактериологиялық қару, дипломатиялық шиеленіс және сауда шектеулері. Жәнібек сыртқы экономикалық қызметінде эмбарго секілді тәсілді қолданды. Банк және кеден саласының, көлік инфрақұрылымының дамуы. Бірыңғай кедендік тариф, бірыңғай валюта болды. Ол теңге деп аталды. Айта кету керек, сол кезде ақша барлық монғол елінде теңге деп аталған. Юань империясында да, Тибетте де теңге деп аталды. Орыстардың деньги деген сөзде осыдан шыққан. Өйткені сол кезеңде теңге үстем болғандықтан барлығына әсер етті. Алтын Ордалық және қазақ хандарының қабіріне жарық түсіп тұр. Алып империяның әміршісі осынау мазарда мәңгілікке жай тапқан. Билеушінің өлімінен кейін 2 жылдан соң империяда дүрбелең басталды. Бұл оқиға орыс жылнамаларында ұлы тоқырау ретінде белгілі. Бұл жағдай жаңа ұлы билеушісі келгенге дейін жалғасты. Бүгіннен бастап және алдағы уақытта да менің халқым гүлдене берсін.